Армысыздар қадірменді көрермен, эфирде тұжырым хабары. Бүгінгі біздің бағдарламамызға сонау Нұрсұлтан қаласы әкімдігінің мемлекеттік академиялық филармониясының менеджері, Қорқыт этно ансамблінің концертмейстері, Америкада Таймс-сквер алаңында қазақтың қара домбырасын күмбірлеткен күйші Айбек Әмірбек келіп отыр. Қош келдіңіз студиямызға. Қош көрдік. Қадірменді көрермен, Айбек мырзаны студиямызға бекер шақырып отырғамыз жоқ. Өздеріңізді жақында естіген боларсыздар. Осы Нұрсұлтан қаласында бір топ домбырашы қазақтың 75 күйін, жалпы 75 шығарманы 3,5 сағат ішінде тоқтаусыз орындады және қазақстандық Гиннес рекордтар кітабына енді. Дұрыс айтып отырмын ғой? Иә, дұрыс. Бір топ домбырашы емес, жаңа Қорқыт этно ансамблі. Қорқыт этно ансамблінің жаңағы күйшілері. Иә. Енді расымен де біз бұны жаңалықтардан көрдік. Оңай болмаған шығар. 75 шығарманы 3,5 сағат бойы тоқтамай орындау. Иә, оңай болған жоқ. Осыған дейін жаңа шығармаларды жаттауы бір бөлек. Оны ары қарай жаңа әр шығарманы өзің нақышына келтіріп, жаңа пісіріп ойнау, ол үшін көп дайындық керек болады. Осы 75 шығарманы ойнау үшін біраз дайындық болды. Жаңа азаннан кешке 2-3-ке дейін қалып дайындалған кездеріміз болды. Қанша уақыт кетті дайындыққа? Дайындығымызға 20-25 күндей кетті. Бұл осындай рекорд жасау арқылы қандай мақсатты көздедіңіздер? Осы рекорд жасау арқылы Қазақстанымызға осы жалпы болашақ жастарға өзіміздің рухани жаңа дәстүрлі ән күйлерімізді, домбырамызды, қобыздарымызды дәріптеп, қазақтың жаңа ұлы күйшілері, жаңа композиторлардың шығармаларын осы келешек жастарға барлығына дәріптегіміз келді. Ұлттық құндылықтарымызды. Мынау Жетісу телеарнасы бүкіл Қазақстанға тарағанмен біздің негізгі көпшілік көрерменіміз осы Жетісу жерінің тұрғындары. Сондықтан мына сахнаны да танымауы мүмкін. Дәл қай жерде болды, соны нақтырап айтып берсеңіз. Бұл Хан Шатыр ойын сауық орталығында осы Қорқыт этно ансамблімен жаңа рекорд кезінде түсірілген фотолар. Жаңа рекордты анығын айтып кетсем, 3 сағат 44 минут 12 секундта осы 75 шығарманы ойнап біттік. Ғажап. Ал жаңағы Қорқыт этно ансамблінің құрамында сонда қанша күйші бар? Қорқыт этно ансамблінің құрамында домбырашы, 4 домбырашы, жалпы саны айтқанда 17 әртіс бар. Оның ішінде жаңағы домбырашыларымыз бар, қобыз, нарқобызды ойнайтын қызымыз бар, сыбызғы, сасырнай, шаңқобыз, шертер, ұрмалы аспаптарымыз бар. Солардың барлығын қосқан кезде 17 адам болады. Және айта кететіні, бір жаңағы орындаушы тек қана бір аспапта емес, арасында жаңағы 2-3 аспапта да орындай береді. Ол бізге қойылатын негізгі талап сол болатын негізі әртістерге. Жаңағы шаңқобызымыз бар, шіңкілдек деген аспабымыз бар. Соның барлық домбырашылар кезек-кезек ойнай біледі. Бәрекелді. Мынау 75 шығарманың ішінде тек қана бұл қазақтың күйлері болды ма, әлде басқа да композиторлардың, шетелдік композиторлардың шығармалары болды ма? Тек қана қазақтың күйлері емес, шетелдік композиторлардың шығармалары болды. Бірден бір себеп ол жаңағы көрерменге және де осы іс-шараға шетелдік қонақтарды да шақырған болатынбыз. Соған байланысты. Яғни домбырада кез келген елдің жаңа музыкасын орындауға болады деген дүниені көрсеттіңіздер ғой. Жаңа домбыраның мүмкіншілігін осы ансамбльде шетелдік музыкаларды ойнауға болатынын көрсеткіміз келді. Тамаша. Енді шетелдік қонақтар деп өзіңіз бастадыңыз. Жалпы қонақтар да көп болған шығар. Жалпы көрермендердің кейінгі жаңағы мынау концерттің сол аяғына дейін барлығы отырды дейді. Көңіл күйі қалай болды? Кейін келіп алғысын да жаудырған шығарсыздарға. Осы концерттің
басталарын алдында халк көп жиналды. Өткөне жаңа ақпараттык жагынан болсун, барлык жагынан көрүрмендерге жария эткен болатынбыз. Адам жаңа адам саны өтө көп болду. Жана бир кубантарлыгы осы чыгарма басталды. Иш-чара басталды. Сол 3 саат, 3 жарым сааттай көрүрмендер кетпей, ар кол шапалактап, демеу көрсөтүп, энди осы жаңа өнөр адамдарына халыктын ыкласы, шапалагы болса, жаңа ар карай делебес козуп, ойнагысы кеп, шабыттанып кетет о. Бизге де сондай демеу өтө көп болду. Бир кубантарлык сол болду. Барлык бастан аяк көрүрмендер шапалагы болот, риза болуп. Бәрекелді. Мынау енді осы жаңа концерт сіздің шығармаңызбен басталыпты. Бұл Алтын Орданың 750 жылдығына арналады екен. Иә, иә. Биыл енді осы Алтын Орданың 750 жылдығы жаңағы мемлекет басшысы да осыны бір атап өтейік деп жатыр. Дәл қазір бұл осы сіздің шығармаңыздың туындауында не себеп? Қалай бұл тақырыпқа келдіңіз? Осы жаңағы президентіміз Қасым-Жомарт Тоқаев Алтын Орданың 750 жылдығын жаңа жоғарғы және халықаралық деңгейде атап өту жайлы осы халыққа жария еткен болатын. Сол кезден бастап өзіме неге осы 750 жылдыққа өзіміздің ата-бабамыз батырларымызға арнап осы Алтын Орда атты жаңа шығармамды ұсынбасқа, өзім шығармашылығымнан неге күй тартып өтпеске деп өзім ойыма келді. Бір жағы мерейтойға үлесіңізді қосасыз. Иә. Мерейтой үлесім болып бастамасы болсын деп осы күйді шығардым. Және осы өзіміздің Қорқыт этно ансамблінің жетекшісі, осы мәдениет қайраткері Шолпан Қорғанбек деген апайымыз бар. Сол апайымыз, ұстазымыз, сол ұстазымызға көрсетіп едім. Ол барлық жанын жаңа қуанып демеу көрсетіп, ары қарай жаңа музыкалық әрлеу жағынан болсын барлық жағынан қолдап жақсы демеу көрсетті. Және осы Алтын Орда күйімен осы іс-шараны бастадық. Енді алғаш рет орындалуы ғой, яғни үлкен сахнада, иә? Иә. Осыған қарағанда өзіңіз жалпы тарихқа да жақын сияқтысыз ғой. Аздап, иә. Енді жалпы күй дегеннің өзі, домбыра дегеннің өзі сонау ата-бабамыздан келе жатқан аспап, ұлттық өнер болғаннан кейін әрбір дәстүрлі өнерде, күй өнерінде жүрген азаматтар бәрібір сол тарихты жақсы көреді. Бұрынғы ата-бабамыздан қалған мұраны бізге келесі ұрпаққа жеткізуші сіздер боласыздар ғой. Бәрекелді. Енді сонау Нұр-Сұлтан қаласынан келіп отырсыз. Сіздің ұжымды біз енді аса жақсы біле бермейміз. Әрине сырттай мүмкін концерттерін көріп жүрген шығар көрермендеріміз. Дегенмен өзіңіз айта кетсеңіз, мынау кәдімгідей академиялық филармония болғаннан бұл үлкен ұжым, оның ішінде сіздер сияқты тағы да бірнеше ансамбльдер бар шығар. Қандай бағыттар бар? Осы айта кететін, осы филармонияда өте ірі, жаңағы ішінде 700-ден астам адам жұмыс істейді. Үлкен ұжым. Және ішінде 11 ұжым бар, өнерлі адамдар. Оның ішінде осы аға буынынан бастап қазіргі жас таланттарға дейін барлығынан құрылған 11 ұжым бар. Оның ішінен жаңа айта кететін болсақ, осы Қазақстандағы ең ірі қазақ оркестрі бар. Оның жаңа жетекшісі, құрмет орденінің иегері Айтқали Жайымов ағамыз. Жаңа халыққа танымал дирижер, композитор. Және ары қарай айтатын болсақ, симфониялық оркестр, үрмелі аспаптар оркестрі бар. Және Сарыарқа фольклорлық ансамблі бар. Және бишілеріміз Шалқыма би тобы, әлем эстрадалық би тобы бар. Және де осы Қорқыт этно ансамблі бар. Және эстрадалық әншілер бар. Осылай ірі ұжым болып саналады. Тамаша. Енді анау Нұр-Сұлтанда болсаңыздар да бізге бүгін қонаққа келіп отырған сияқты басқа қалаларға да жиі шығып тұратын шығарсыңдар. Иә. Осыған дейін енді қанша қалада болдыңыздар? Қазақстанның енді түрлі жерлерін осы жұмыс арқылы аралап жүрген шығарсыздар. Иә. Енді осы көптеген Қазақстанның облыстарында тек қана болмай, осы шетелде де көптеген өнер көрсетіп жүрміз. Жаңа қазағымыздың ән, күйін, жыр термесін барлығын
şetelge barıp, jaan därip dep, bir quwantarlığı, jaan şeteldik azamattar öte jaqsı qabılayt, taŋ qalıp, jaan dombıranı körgen kezde, mana ekşekten osınday jaan keremet dünyeler çıkat dep taŋ qalıp, riza bolıp qaytat. Endi osı Jetisu öŋirine kelgen birden bir sebep, büyütse alda алдагы айларда жаңа концерттик осы Коркут этно ансамбли бар, жаңа Шалкма айтып кеттим, Шалкма халык би тобу бар. Және осы Арайлым Рахым кызы, Нурлан Бекенов сияқты осы әпке ағаларымыз бар. Солардың барлығымыздың ірі бір концерт ұйымдастырсақ деген оймен келген болатынбыз. Бәрекелді енді көрермендерімізді ести жүрсін иә, бұйырса оны жақындаған кезде айтасыздар ғой. Нақты қандай уақытта, қай жерде болатындығы. Әрине, оны айтамын. Мынау енді бір жағы келіп, осы жақтағы өнер ұжымдарымен танысып, бір жағы тәжірибе алмасып, танысып жатқанның өзі керемет қой. Иә, иә. Жаңа ғана мына хабардың басында айттық, Америкада Times Square алаңында жаңа қара домбыраның күмбірлеу өтіп, біздің сол үнін есіткен деп. Сол жайлы нақтырақ айтсаңыз. Қашан болып еді? Осы Америкада жаңа 2018 жылы жаңа қазақ елі осы әлем фотографтарының көзімен атты фестиваль болған болатын. Сол фестивальде өзіміздің ансамбльден жаңа 4-5 адам барып, жиылып әр жаңа қобызымыз бар, домбырамыз бар, нар қобызы бар, сым қобыз сияқты дәстүрлі аспаптарымыз жиылып барған болатынбыз. Сол жерде жақсы өнер көрсетті, жаңа 1 сағаттық концерттік бағдарламамызды бердік. Сол кезде осы Американың көшелерін аралап жүрген кезде осы Times Square алаңы, енді оны білмейтін адам жоқ шығар, дүниежүзіне әйгілі. Сол кезде ойыма жаңағы өзім домбырамды алып Times Square алаңында неге күй тартып осы қазағым қара домбырасын күйін неге күмбірлетпеске деген ой болды. Орындадым. Барлығы жаңағы ыстық ықыласпен шапалақтап, енді өзі Америка жұртшылығы не әрбір нәрсеге таң қалып келеді ғой. Таң қалып барлығы шапалақ ұрып қуанды. Жаңа елге келгенде де осы жаңалықтарға шығып осылай көптеген ірі жаңалықтарға көрсетті. Өте қуаныштымын осылай қазақтың қара домбырасын шетелде ойнап дәріптеп жүргеніме. Енді өзіңіз сияқты жастар осындай ұлттық өнерді қолдап жатқан әрине қуантады ғой. Дегенмен қазір басқа да бағыттар бар, иә. Мүлдем біздің дәстүрлі өнерге, біздің ұлттық салт-санамызға, дәстүрімізге мүлдем сәйкес келмейтін бір өнер түрлері бар. Иә. Шетелге еліктеп неше түрлі бір ән айтып жүрген жігіттер де бар, қыздар да бар. Оған қалай қарайсыз? Жалпы басқа қандай музыканы тыңдайсыз? Мен басқа музыка тыңдағанда мен жаңа қазақтың күйін, ән, жыр, термесін және осы дәстүрлі әндерді көбінесе тыңдаймын. Және қобызбен ойналған қобыз, нар қобызымыз бар. Сонымен ойналған күйлерді көбінесе тыңдаймын. Ал жаңа айтып отырсыз ғой, қалай қарайсыз деп. Мен өте өз басым ондай қарсымын шыны керек. Біріншіден ол келешек осы өсіп келе жатқан жас ұрпақтарға теріс тәрбие деп ойлаймын. Келешек ұрпақ осы қазағымыздың жаңағы күйімен, ән жырымен құлағына естіп өссе, ары қарай болашақта жаңағы үлкен үміт күттіретін азамат болады деп ойлаймын. Енді қазір анау кей-поп деген түрлі-түрлі стильдер шығып кетті ғой. Тіпті ер азаматтардың өздері жаңағы біртүрлі киімдер киеді, шашын бояйды деген сияқты. Жалпы сіз өзіңіз қарсысыз? Қарсымын. Енді мынау сіздің де өзіңіздің ортаңыз бар. Мектепте басқа жақта бірге жүрген жолдастар бар шығар. Олармен кейде бір пікірлеріңіз сәйкес келмей қалып, сондай бір жағдайлар болатын кездер бола ма? Мен осы өнер жолында, енді мен жанымда құрдастарым, жолдастарым барлығы негізі осы өнер жолында адамдар. Келіспеушілік болса, ол тек қана жаңа өнер жолында андай достарым біреу басқа бағыт ұстанып ондай емес. Жаңа өнер жолындағы ол келіспеушілік те емес, жаңа бақталастық енді. Бір бірімен мынау дұрыс сияқты, мынау дұрыс сияқты деген сияқты. Ал ондай келіспеушіліктер ондай болмайды.
барлыгы өнөр жолундагы адамдар, өзүм достор. Кейде бир бир көңүлдү калдыратын нерсе сол мына улуттук өнөрдө жүргөн адамдар кейде бир жагы артта калган деген сыяктуу бир менсинбей караушулук бар го кейинги бир жас буундарда. Бирок энди арине үмүтүбүз бар. Булар кейин айналып-айналып болсо өзүбүздүн улуттук өнөрүбүзгө, өзүбүздүн казактыгыбызга кайтып келет деген. Кайтып келип те жатыр. Я акырындап кайтып келип жатыр. Жана айтып отурмун осы. Жана башка багытта кетип калган жаштарыбыз бар. Энди биринчи мен солардын да кичкене, солардын да кинеси го. Энди азыр жаштардын көбүсү сондай жана жеңил кийинип, шаштарын боёп, ер азаматтар сондай багытка кичкене бурмаланып кетип жатыр. Энди ары карай өзүбүздүн талмай эңбек этебиз. Осындай болочок жаштарыбызга жаксы талим тарбия берүүгө, казагыбыздын дәстүрлү өнөрүн насихаттоого эңбек этүүгө тырысабыз. Тамаша, Айбек, энди өзүңүз осу филармониянын менеджери экенсиз, э? Мынау казыр энди мына осу аспаптарды жаңа технологиялар менен жаңагы түрлү микрофондор менен жабдыктап жатыр. Осындай багытка жумуш жасап жатсыздар ма? Сондай бир аспаптар бар ма сиздерде? Ондай аспаптар бизде жок. Бирок жана микрофондор деп айтып отурсуз го. Микрофондор коюлат. Тек гана кандай жагдайда андай домбыранын немесе кобуздун үнүн башка бурмаламай, тек гана сол калыпта жанагы халкка сол калай чыгат, сол күйүндө жетсе, тек гана сондай кезде гана коюуга болот. Ал башка жанагы неше түрлүү микрофондор салып, башкалай неше түрлүү иштеп жатат го аспаптарды. Ишине коюп жатат го азыр көбүнө мисалы микрофондор токко кошулат. Ондайлар коюлат. Ол өткөнү жанагы арасында жаксы микрофондор бар. Домбыранын үнүн бузбайтын. Оларды коюуга болот деп ойлойм. Кээ бирөөлөр үнүн сал-сал бурмалоо мүмкүн, өзгөртүү мүмкүн, э? Я, ол энди качествосуна байланыштуу жана. Кээ бирөө домбыралардын жана үнүн буз жиберет. Башка аспаптын дыбысы чыгып кетет. Мынау жаңагы өзүңүздүн чыгармаңыз тууралуу айттык, э? Сонда бул сиздин биринчи чыгармаңыз ба? Буган дейин болгондо энди өзүм жана аздап күй жазбайм, бирок оюмда жана чыгарып, бирок аны мен диктофонго эчтеңе жазбайм. Бирок ошо соң кезде жанагындай өзүмө алга койгон максатым болду. Ошо күй жазып чыгарсам деген. Содан кийин ар күй жазган сайын жана энди шабыт ар кезде келет го. Шабытың келген кезде ошо уялуу телефонун диктофонун кошуп жиберип, жазып алып, сол эсте сактап, ал онун алдында өзүмчө чыгарам, бирок сол жерде жана умутуп калам. Келеси жолу ойнолбой калат. Энди мына алгач чыгармаңыздын өзү осундай күрдөөлүү үлкөн такырыпка арналган экен. Энди ата баба аруактары колдосун. Ар кандай осундай мыкты-мыкты чыгармаларыңыз дүйнөгө келип, өзүңүздүн кейинги жаштар, өзүңүздүн катарластарыңыз орунда жүрсүн деген тилек айтабыз. Мынау азыр әлеуметтік желі деген бар, ғаламтордың дамыған заманы. Әркім өзіне менеджер, әркім өзіне жаңағы арт директор дейді, сондай бола алады. Сіздер осы өзіңіздің өнеріңізді дәріптеу жолында қандай жұмыстар жасап жатырсыздар? Кейбіреулер мұны ұятқа санайды, кейбіреулер бұл заман талабы дейді. Мен енді оны ұят деп санамаймын. Мен өзімнің жаңағы өнерімді халыққа көрсетсем, ол жаңағы мен үшін мақтаныш. Жаңағы өзүмдүн күй тарткандарымды немесе жана күй чыгарып жатырмын, сону мен халкыма жана энди халк тыңдасын деп чыгардым го. Халк баасын берүүчү. Сол үчүн мен жана әлеуметтик желилерде өзүм жаксы колдонам. Алар баарына салып отурам. Халк тарапынан жаксы пикирлер, жаксы ойлор келип атат. Яғни Айбек Арынбектің әлеуметтік желіде жаңағы Instagram, Facebook дейміз өзінің жеке парақшасы бар. Бәрі бар. Яғни бүгінгі тыңдап отырған көрермендеріміз сіздің шығармаларыңызды тыңдағысы келсе сол жерден таба алады, орындалғанда. Сол жерде бар. Енді мынау алда қандай жоспарларыңыз бар? Жаңағындай тағы да рекорд жасағыларыңыз келіп жүрген жоқ па дегендей? Алда енді жоспар деген осы Алтын Орданың 750 жылдығына арнап осы әрбір облысты аралып өзіміздің жаңағы дәстүрлі
аспаптарымызды барлыгын ар бир облустарга дарптесек деген ойдамыз. Бүйрүтсө ар бир облуска жана онун ичинде курамында осы жаңа айтып кеткен Коркут этно ансамбли бар. Жаңа шалкыма халык би тобу бар. Сол мен ар бир облусту аралап күйлөрүмүздү, ән күйлөрүмүздү, жырларыбызды барлыгын халыкка паш этип дарптесек деген ойдамын. Тамаша, мынау бүгүн студиямызга келгениңизге көп-көп рахмет. Жалпы улуттук өнөрүбүздү дарптеп жүргөн өзүңүз сыякта азаматтар аман болсун дейбиз. Мынау Нур Султан қаласына өзүңүздүн ужумуңузга дугай-дугай жетүү жөнүндө сәлем айта барыңыз. Бүйрса келсеңиздер, энди жетүү жүрүшчүлүгү кушак жайып каршы алат деген ойдамын. Концерттериңизге де халык көп жыйналсын. Энди бул ортак жаңагы бир байлыгыбыз го, сондуктан кай калада болмасын, осындай дарптеп жаткан өтө кубанабыз. Көп-көп рахмет сизге. Сиздерге де көп-көп рахмет. Ал кадырменди көрүрмен, бүгүнге осы осындай күй секилди улуттук өнөрүбүз мәңгилик жасай берсин деген тилекте хабарыбызды аяктайбыз. Амандык, салыкта жүздөшкөнчө.